Ағаңның іші пысқан кезде. Қара, Шәпов, менде не бар? Ема, мынау жаңадан шыққан Милка Макс қой. А мен саған бермеймін. Сен ойланып айттың ба? Мама. Тыныш, тыныш. Только мамаға айтпа, мен саған берем. Бірақ. Бірақ не? Бірақ сен өзіңнің түріңмен бір нәрсе түсіруің керек. Смело. Милка Макс, это максимально вкусный шоколад. Максимум в Болды ма? Иә, болды. Мә, ала берсең болады. Пап, Не болды? Мен болдым. Не дейсің? Түсіп болдым. Е, маған не қыл дейсің? Көтенім сүртіп атып едім, қолыма тиіп кетті. А, понятно. Пап, ештеңке сезбедің ба? Жоқ. Бетің боқ. Ей! Балада нең бар, көтті қыс, дорогой. Мен және де әскер. Free Fire. Ат енді, ат, ат, әкеңе ауысты. Е, менің аузымда нең бар, қазір таяқ жейсің. Не жесем де тотақ жеп қымысым болды ғой. Ей, сен еще боқтайсың ба? Қой. Балам бар, көр кім келді. Я, бұл кім екен? Мен әскери қабылдау бөліміненмін. А маған пох. Мына бала жынды ма, аш? Ашпаймын, мен әлі кішкентаймын. Біріншіден, мен дайын емеспін. Екіншіден, мен аяғым ауыр. Ой, то есть көтім ауыр. Вообще-то мен сені алып кетейін деп жатқан жоқпын. Онда кімді? Походу мені. Жо-жо, сізді. Мені? Негізінде мен алып кетуге келген жоқпын. Мен сіздерге алып кеп беруге келдім. Нені? Кімді? Дүкенде заттарыңызды ұмытып кетіпсіз. Фуф, құдай сақтасын, бәсе. Отағасы, шық шкафтан, саған емес екен. Шеше, сен батя тұрмақ, өзім көтімді реті қалды ғой. Е, не, отморозкісің ба, не? А чё, сомнениең бар ма, не? Чё там? Отморозкісің ба, не? Жоқ, жоқ, отморозок емеспін. А так-то мен простой емес екен ғой, бәрі қорқады. Алло, жан, сенің айтқан советтерің істемейді. Парам парам пам. Үй тыныштығын бұзған кезде. Е, берші, дәмін татып көрейінші. Так, жігіттер, сендер ма шулап атқан? Жоғарыдан сендерге жалоба түсіп отыр ғой. Опа-на, сіз кімсіз? Кім кім? Генерал Пәленшиев. Опа, мыналарың не? Альпингольд Макс Фан дейді. Генерал дейді мынау. Генерал емес мынау, участковый ғой біздің. Е, иә, анау ғой. Қайтарсай біздің затымызды. В общем, мен мынаны өзіммен бірге алып кететін болдым. Давайте. Ал кетпеңізші, ол бізге керек. Не үшін? Жалпы біз челленджге қатысып жатырық. В общем, қазір біз көрсететін эффектіге және де музыкаға түсіретін адамдарға өзінің сыйлықтары бар дейді. Яки AirPods Max. Иә, иә, иә. А, солай ма? Мә, телефон ұстаңдар. Осы маскаға қалғандарын да түсіріп үлгеріп қалыңдар. Мен және де тіс емханасы. А, тісім, тісім. Ағай, тісімді емдеп бере аласыз ба? Әрине, емдеп бере аламын. Кел, жайғас. Жаттым, ағай, осылай жатам ғой, иә? Аузыңды аша бер, пока. Аузыңды аштың ба? А, сіз сонда мен дрельмен тісімді алайын деп отырсыз ба? Ей, дым уайымдама, ауырмайды. Жап аузыңды! Ой, аш! Астыңғы тістерім қайда? Тісіңнің ауырғаны қойды ғой. Қайдағы ауырған, мен аштым, сезбей тұрмын ғой. Зато ауырғаны қойды. Бля, в пизду на. Енді келмесін саған, черт! Тісің жоқ болса қалай келесің, долбоеб? Мен және де қолтық жүн. Не болды, көті басыңды иіскеп? Вроде қолтығымда жүн жоқ, бірақ сасып жатыр. Жуынып жүрмейсің ба? Папа, мен күніне 10 рет жуынамын ғой. Сен күніне 10 рет жуынсаң, мен жылына 10 рет жуынамын. Сонда сасымаймын ғой. А, пап, сенің қолтығында жүн бар ма? Э, жоқ. Папа, өтірік айтпашы. Е, айтып тұрмын ғой жоқ деп. Бар. Шапалақпен балаңның басын жар. Пф. Ну, пап. Жарайды, мә, мә. Ойбай, құдай сақтасын, пап, мен емшек еметін уақыттан өтіп кеткем. А, иә, мә. Өзің ғой сұрай берген енді. Пап, Не? Тотақ же, сен білесің ба кім екенімді? Кім? Қолтық жүнсін. Қонақтар келген кезде 20. Бля, шаршап тұрмын, кішкене жата тұрайыншы. Балам, қазір қонақтар келеді, сен осы комнатадан шықпай отыр, жарай ма? Иә, иә, мам, и так сөйтейін деп жатқам. Балам, қазір қонақтар келеді, сен мына жерден шықпай отыр, жарай ма? Фу, бля, айттым ғой мен шықпаймын деп. Сендердің қонақтарың маған нахуй керек емес. Ей, боқтама, ёб твою мать. Давай, енді кірмейміз. Чатлаған ісіген анда мамалар айтады, шықпасын деп жатыр. Қонақтар келеді дейді ғой. Е, саған не жоқ енді? Шық, блядь, мына іштен. Жарайды, жарайды, сен маған бір керек болып тұрғанда кетші нахуй. Жап есікті. Жарайды, жарайды, жаптым. Қызылорданың қонақтар келіп жатыр ғой деймін. Ёб твою мать, тыныштық бермеді ғой. Ал міне, бұл біздің баламыз Шатлақ. Базар жоқ, өз қапты, өз қапты. Шығыңдар мына іштен. Все, все, кеттік, мешать етпей ақ қояйық. О, наконец-то. Ей, мынау менің оқушым ғой. Бля. Бауырыңның көті қышыған кезде екі. Хактуба. Хактуба. Ням-ням-ням. Чатлақ. Ей, тұрсай, чмо. Жарайды. Ха. Е, чубаш аяқ, қазір ана носкиін көтіңе тығам. Қойшы, братан, қойшы. Шаймаш, бері кел бері. Сігіләрі, шамаңа қара, черт. Е, бері кел, ақымақ сучка. О, жоқ! Е, мында не отыр? Бізде бәрі жақсы, пап. Иә, бізде бәрі нормально. Жарайды онда, давайте. Шәпөк, бұл соны деп тұрсың ба? Жоқ. Мен және де жұмыс. Әке, біз жасап болдық. В общем, солайдан болады ғой, прикинь. Оп, а мыналар кімдер? Е, а, келіңдер, жайғасыңдар. Менің достарым ғой. Сендерге мохито кепті. Шөлдедіңдер ма? Мә, мынаны ішіп көріңдер, Азамат, мә, іш. Асик, рахмет. Тема. Мә, сен мынаны ішіп көр. Әкеші, мен де көрейін. Вау! Настоящий мохито фреш от Очакова. Қалай, күшті ма? Шөлді кәдімгідей басады екен, е? Айтпа. Е, жүр, қораны бұзып қайтадан саламыз. Мен және де інім. Чапок, қара. Не болды? Ба! Басың істей ма сенің, мен қолымда ештеңке жоқ қой. Боқ маған, сен маған тиістің. Топас, блин, мен саған тиіскен жоқпын ғой. Пф, мә, өтірік айтпа, сен маған тиістің. Ту, сайбал, мен саған тиіскен жоқпын. Просто ба дедім, ба. Ал мен саған тфу, мә, тиістің дедім. Туф. Чапок, мен не істеп қойдым? Тұр, тұр. Айттым ғой, сен маған тиістің деп. Мама! Ха! Чатлақ, тебе когда-нибудь давали шапалақ со скоростью света? Жоқ. Онда Аллаки Коджи. Шапалақпен емес, жұдырықпен амп еткізді ғой.